Және домбыра күні деп тұрған кезде күй шашуды бірден еске алатынымыз сөзсіз. Ендеше арнайы күй шашуды алып келген меймандарымызға да кезек берсек. Бақыт Шампетов жетекшілік ететін Қаныш Сәтбаев атындағы нөмірі 61 мектеп лицейінің шабыт ансамблі Сарыарқа күйін арнайы түрде Таңшолпанның көрермендері үшін алып келген екен. Ендеше аға бастаймыз ба? Ал бастайық.